Алты қырдан әр нәрсені жұмбақтап, жалған сөйлер уақыт емес сырғақтап. Байқағаным, осы соңғы кездерде бізде бәрі бара жатыр қымбаттап. Жанармайдың құны көкке қалықтап, пәтер кетті аяқ асты шарықтап, тамақ, киім бәрі өсірді бағасын, жан-жағыңа сәл қарасаң анықтап. Қымбаттаудың көрінбестен аяғы тиіп жатыр елге соның таяғы. Айналамыз кеткенімен қымбаттап, жұрт алатын айлық әлі баяғы. Теңгеміздің сорлылығын сездіріп, долларың да қымбаттайды тез күліп. Тегі біздің шаршамада үкімет ел тұрмысын әр ай сайын тоздырып. Аш жалаңаш қалмау үшін баламыз, қымбатын да амалсыздан аламыз. Иә, біздің қазақ темір төзімді, тек қашанғы жетеді екен шамамыз. Тағайын деп тұрған жоқпын жоққасын, тек билікте ақыл болса тоқтасын. Бағалардың аспандауы бір күні астан кестен болуға кеп соқпасын. Ауыздықтап осы жайды реттесін, елге қарай ертеректеу беттесін. Нан мен майдың қымбаттауы абайсыз тыныштықты арзандатып кетпесін. Көше кезіп, шу шығарып көпшілік, бұл ойыннан кетпесе екен от шығып. Асқақтатып жіберетін тоқшылық, ашындырып жіберетін жоқшылық.